Маусымның бірі балаларды қорғау күні қарсаңында еліміз бойынша алғаш рет балалар музыкалық ансамбльдерінің шеруі өтті. Аталмыш іс-шараға қарағандылық оқушылар мен студенттер өз үлестерін қосты. Тәуелсіздік алаңына жиналған 2000-нан аса бала бірдеммен әуенге салып, орталық саябаққа дейін шеп құрды. Bugün şaharımızdağı tәуелсіздік алаңына жиналған балалардың қарасы көп болды. Топ-топқа бөлінген музыкалық ансамбльдер аспаптарын күйлеп шеруге сақадай сай тұрып. Бұл шерудің бір ерекшелігі сан түрлі білім ордаларынан келген 2000-нан асатын балалардың бәрі өнерпаз шетінен талантты жастар. Рады, что участвуем в этом мероприятии. Мы рады, что дети видят такие вещи. Бүгін қазақ еліндегі осы балалар мерекесі құтты болсын. Біз Қарағанды гуманитарлық колледжіне келдік. Баян оркестрімен біз өз шығармамызды орындайтын болдық. Мереке құтты болсын. Для нас большая честь участвовать в таком грандиозном событии, которое будет проходить первый раз в Караганде. Мы можем показать все наши достижения. Біз екінші өнер мектебінен келдік. Біз осы шараға қатысқымыз келді. Осы шара бірінші рет өткізіліп жатыр. Сонымен алғашқы пәрмен де берілді, шеру басталды. Қаз қатар тізілген қатысушылар аспаптарын ойнай жөнелді. Шеруді жергілікті әскерлендірген мектептер мен кадеттік сыныптардың ұрмалы аспапта ойнайтын топтары бастады. Олардың ізінше музыкалық білім ошақтарының сырнайшылары мен домбырашылары әсем әуенге басты. Өз кезегінде марштық музыка ырғағына еліткен 5 топтар да мереке көркін қыздырды. Бұл уақытта жалғыз Қарағанды емес, барлық Қазақстанның балалары бір сәтте белгіленген тәртіп бойынша шеру жолын жүріп өтуі керек болатын. Балаларды қорғау күніне орай алғаш рет республика бойынша Білім және ғылым министрлігінің бастамасымен балалар мен жасөспірімдердің шеру өткізілуде. Бұл шеруге Қарағанды облысының барлық қосымша білім беру ұйымдары, колледждері, жоғары оқу орындары қатысуда. Бүгін міне Қарағандыда облыстық аймақта 2200 оқушымыз қатысуда. Осы шеру үшін 6 ай бойы дайындықтан өткен балалар бірде бір нотадан шатаспай нағыз өнер биігін көрсете білді. Тәуелсіздік алаңынан басталған шеру орталық саябаққа дейін жалғасты. Әрі қарай мереке көркін аймағымыздағы талантты бүлдіршіндердің сарырқа дарына фестиваль қыздыра түсті. Айта кетейік, республика бойынша биылғы жылы бірінші рет өткізіліп тұрған талантты жастардың шеруі енді жыл сайын ұйымдастырылатын болады. Ал шаһарымыздағы шеру соңында салтанатты шараға белсене қатысқан өнерлі өрендердің барлығына білім басқармасы тарапынан балмұздақ пен тәттілер тегін таратылды. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.